көптеген оқушыларымыз осы білім орнын дәріс алуда. Және бір қуантарлығы алтын белгімен бітіргендерін көпсі осы оқу орнына түседі. Бітіріп жатқан оқушыларымыз өздерінің білімдерімен, шеберліктерімен, бейімділіктерімен көзге түсуде. Яғни бұл оқу орнына да беретін білім сапалы екендігін көрсетеді. Еліміздің астанасы болғандықтан, еліміздің астанасындағы атақты университеттерінің бірі болғандықтан осы Евразия университетіне келуге өздері тырысып, сол оқуларын жақсы оқуға тырысып жатады. Сондықтан да енді бұл университеттің жалпы кәсіби бағдар бергенде де жаңағы мамандық таңдағанда бір жақсы дәрежеде оқыту жағы жоғары деп ойлаймыз, есептейміз өзіміз. Сондықтан балаларымыз да осы университетке құштар деп айтуға болады, келгісі келіп тұрады. Еуразия ұлттық университетінде біздің Сарыағаш қаласындағы шағын мектебімізден де көптеген оқушылар оқып жатыр. Олар білім гранттарымен түскендері және ақылы бөлімде оқып жатқандары да бар. Бұл университеттің несі тарихы әлі өте жас болғаны менен Қазақстан еліне бүкіл әлемге өте таныс жоғары оқу орындарының бірі деп есептейміз. Бұл жерде біздің тәуелсіз қазақ елімізге қажетті мамандықтар, сол мамандық кәсіп иелері жан шақты өте сапалы түрде дайындалады деп есептейміз. Сіздердің университеттеріңізге сәттілік тілейміз. Бізде әлде де жас жеткіншектеріміз өзіміздің өскелең жас ұрпақ осы университетке оқуға түсуге көптеген тілектері, арман тілектері бар. Мне довелось работать с такими хорошими и благодарными сейчас учениками, которые являются уже выпускниками вашего университета. Одна из них – это Кожахметова Ботагөз, моя ученица, выпускница нашей школы, обладатель алтын белгі, обладатель гранта. Пятым предметом она сдавала мой предмет, английский язык, и по результатам я вижу, что за год у нас была проведена неплохая работа, очень даже хорошие, высокие результаты, что дало возможность поступить в такой престижный университет нашей столицы.